10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Үлкенді сыйлап, күзет күтіп үйреткен, ата салтын сыйлап өткен құрметпен, жаңа жыл, шығармашыл баршаға ауыз, сәлем беремін басымды иіп ізетпен. Мен Ізжан Зибагүл Қалқаман. 1997 жылы 7 маусымда Ақтөбе облысы Ойыл ауданы Қарой ауылында дүниеге келдім. Адам өмірге келгенде екі нәрседен қателеспеуге дейді. Бірі жар таңдау болса, екіншісі мамандық таңдау. Мен осы екі таңдаудан да қателеспедім деп нық сеніммен айта аламын. Мен қазіргі таңда Сабатау орта мектебінің бастауыш сынып мұғалімі болып жұмыс жасаймын. Сіздерге өзімнің қызметімнен үзінді ұсынамын. Мұғаліммін, жұмыскер жай адаммын, жас өренге мейірімі бай адаммын. Космос ұшқан жанкешті болмағанмен, ұстаз деген атаққа сай адаммын. Ой түзейді жас ұлан маған қарап, бой түзейді жас ұлан маған жанап. Шәкірт пікір ұштайды мен арқылы, сондықтан да төтенше маған талап. Балаға мен әрқашан саяжаймын, асылымды бойда бар аямаймын. Өреннің де қан құям жүрегіне, бағбандай гүл күткен аялаймын. Туған айдай толықсып туған айдай, келіп тұрмын сайысқа толған айдай. Кіші жүздің байлы ұрпағымын, Қалқаманның қызымын Зибагүлдей. Болғанмын бүгін аяулы жар ардақты ана, Ерасылдай ұлым бар құшағымда. Жас маман боп атанамын бұл күнде мен, намысымды қолтығыма қысамын да. Бастауыштан беремін сабақ талай, кетейін өр мінезімді сабақтамай. Намысым бар бойымда батылымда, келгенім жоқ білімді жасақтамай.